Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге Балаватыр. Бүгінгі видеода телефон қызы кетпес үшін және телефонда салқын түрде ойнау үшін не істеу керек екенін айтатын боламыз. Жанымызда Ерге Изет. Ассалаумағалейкум достар, сенімен бірге Ержан. Бүгінгі видеода телефонда сол салқын күйде қалай ойнаймыз, сол жайлы айтып кететін боламыз. Және де кішігірім хабарландыру. Беплейдің екінші сезоны басталды. Регистрация жасаңдар, ссылкасы описанияда қалдырып кетемін. Ақша жеңіп алыңдар. Бірінші фасткап болады. Команда дайындаңдар да каждый апта 10 мың алмазға, бірінші орынға 10 мың алмаз достар. Қатысыңдар, жеңіңдер достар. Стрим неге болмай кетті? Сол подписчикке жете алмай жатыр достар. Давайте көмектесемін деп 1000 подписчик жетіп тастайық и стримімізді жалғастырамыз. Және достар, кім аккаунт алғысы келеді? ВК қалдырып кетемін, сол жерге жазыңдар, аккаунт керек деп. Бірақ для интерес келмей-ақ қойсаңдар болады достар. Аккаунт көру үшін емес, іздеп жүргендер қола жүреді. Басты хабарландыру, сол Беплейдің екінші сезоны басталды. Фасткап каждый апта алмазға болады, каждый апта 10 мың алмазға достар. 10 мың. Ұмытпаңдар. Ал кеттік өзіміздің главный видеомызға көшейік. Телефонды қалай телефонда қыздыртпау жолын айтатын боламыз. Біріншіден достар, телефонды зарядқа тығып көп ойнамаңдар. Любой телефон зарядта тұрып шыққанда ол қызиды. Любой процесс, ол игровой телефон болсын, ладно, игровой емес телефон болсын, телефонда олай ойнамаңдар. Всегда толтырып алыңдар, өлемі қайтадан зарядқа тығып ойнаңдар достар. И және де ол по-любому қиын болады олай зарядқа қойып ойнау. Екіншіден достар, өзіңнің мобильный номермен ойнау, ол телефонды 15% тез қыздырады. Көбіне Wi-Fi мен ойнауға тырысыңдар. Сол кезде кішігірім қызу 10-15% азаяды. Ал тағы да бір кеңес, керек емес фишка, Bluetooth, тағы да не бар, керек емес нәрсе GPS-тер тұрады ғой, солардың бәрін өшіріп тастаңдар. Және де лишний андайларды шығарып тастаңдар, приложенияларды достар. Сол көмектеседі. Және де чехол, обычный чехол достар, қыздырудан сақтайды. Көбіміз без чехол ойнаймыз, мойныңдаршы, ол тез қыздырады. Соны ұмытпаңдар. Всегда чехол, обычный любой чехол емес, коробкадан өзінің чехолын тағып ойнау керек, ол азайтады достар. Бірақ көп емес, 5-10% адам ғана осылай қолданады деп ойлаймын. Келесі достар, телефонды қойған кезде, шұқалған кезде немесе басқа қылған кезде всегда анандай 10 минут арасында перерыв жасаңдар. Андай не дейді, до конца қызып кетпеу керек та, өздеріне білетін жасыңдар. 10 минут өліп қаласыңдар ма, 10 минут перерыв қойып қойсаңдар. Это бұл көмектеседі. Максимальный қызып кетсе, ол білесің жан кетеді. Бір нәрсе не дейді, қызып кетеді дейді, и өшіп қалады. И телефон алған кезде оперативный память қараңдар, характеристикасына қарап алыңдар да. Сол да характеристикада тоже көмектеседі, оперативный памятьқа қараңдар. Қызу процессоры көбіне телефонды қалай байқауға болады, қандай көтере ма, көтермей ма, тез қызиды ма, қыз емес. Мысалы, бушный телефон алсын, оны AIDA деген программамен тексеріп алыңдар. Ал достар, осындай қысқаша видео. Ссылканы описанияда қалдырып кетемін AIDA. Қош, сау болыңыздар.